Күні кеше продюсер Әсел Садуақасова 9-шы жобасының жабық көрсетілімін өткізді. Кезекті туынды әдеттегідей жеңіл комедия жанрында және семинин деп аталады. Я утром встал, машина, дом, вот такой телевизор и изюминка. Мне осталось только найти дочь и жену. Привет, дядь Мухтар. Әселге бұл жолы да фильмде бас рөл берген, бірақ ол бұрынғылармен салыстырғанда біраз өзгеше дейді продюсер. Сценарий бастапқыдан Әбекеге орай жазылды. Режиссер маған оның әйелінің рөлін ойнауға ұсыныс білдірді. Бірақ Әбеке екеуміздің жас ерекшелігіміз көп болғаннан кейін 40 жастағы әйелге ұқсауым үшін маған парик кигізіп бетіме әжімдер жасады. Айтпақшы, Әбунасыр мырзаға бұл жолы әйтеуір бас рөл берген. Бұл мен кинодағы ең бірінші бас рөлім. Қалған киноларда екінші эпизодтарда болдым ғой. Сондықтан да мен бір жағынан ойлаймын, сол бас рөлде болған екен бұл бір ерекше болады деп. Ал фильмді түсіру Фархат Құлбаевқа сеніп тапсырылған. Сондай-ақ Фархат аталмыш киноның сценарийін жазған және режиссер ретінде дебютін жасады. Мен Қазақстанда ажырасудың саны көбейіп бара жатқан туралы ойлана бастадым. Статистика бойынша жыл сайын олардың саны артуда. Ал біздің фильм адамдарға орын алған қиын жағдайда әрдайым отбасыңның қасында бол деген ойды жеткізеді. Айтпақшы, фильмнің атауында әріптен қате кеткен сияқты, оны қалай байқамай қалдыңдар? Біз фильмнің атауын ұзақ іздедік, өйткені семинин атауымен кино бар, бірақ ойлана келе осы атты қалдырайық деп шештік. Және америкалық дистрибьютерлердің тарапынан авторлық құқық бойынша талаптар болмас үшін соңында ың әріпін қостық. Аталмыш картина америкалық комедиямен тек атауымен ғана емес, сондай-ақ сюжеттік жүйесімен де ұқсайтын сияқты. Бұған не дейсіз, Әсел ханым? Негізі сценарий 100% сол фильммен келеді деп айта алмаймын. Николас Кейдж түскен картинада да сиқырлы өзгерістер бар, бірақ факты бойынша біздің туындымыз мүлдем басқа. Айта кетейік, Сәдуақасованың мүлдем басқа деген кинотуындысына 55-60 миллион шамасында қаражат жұмсалған. Ал семинин отбасылық комедиясын отандық кинотеатрлардан 11 сәуірден бастап көре аласыздар.